Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асейітов Амангелді Құмарұлы. Кезекті сабақта математикалық сауаттылықтан ең үздік тәсілдер айдарымен берілетін есептер топтамасының біреуін талдайтын боламыз. Сабақтың тақырыбы Марат пен Саматтың салмағын қосқанда 150 килограмм. Бұл есеп мәтін есеп сызықтық теңдеулер жүйесін құру арқылы шешіледі. Мен бұл есепті шешудің екі тәсілін көрсетемін. Бірінші тәсілі айнымалыларды алмасу тәсілін қолданып шешу. Екінші бір ыңғайлы тәсіл. Сондықтан бинарлықты аяғына дейін қарап, қадағалап отырған дұрыс болады. Есептің берілгені: Марат пен Саматтың салмағын қосқанда 150 килограмм. Самат пен Қанаттың салмағын қосқанда 165 килограмм. Марат пен Қанаттың салмағын қосқанда 155 килограмм болатыны белгілі. Саматтың салмағы қанша килограмм? Яғни Марат, Самат және Қанат атты 3 адам бар. Осы 3 кісінің кез келген екеуінің салмақтарының қосындысы белгілі болса, біреуінің, дәлірек айтқанда, біздің жағдайымызда Саматтың салмағын табу керек. Шешуі: Мараттың салмағын М арқылы, Саматтың салмағын S арқылы және Қанаттың салмағын K әрпі арқылы белгілеп, есептің шарттарын қолдана отырып, біз мына түрдегі 3 айнымалысы бар 3 теңдеуден тұратын сызықтық теңдеулер жүйесін аламыз. М Мараттың салмағы, сәйкесінше S Саматтың салмағы және K Қанаттың салмағы. Біз сызықтық теңдеулер жүйесін шешудің негізгі 3 тәсілін білеміз. Біріншісі айнымалыларды алмастыру тәсілі, екіншісі қосу тәсілі, үшінші графиктік тәсіл. Бізде 3 айнымалы болғандықтан графиктік тәсілді қолдану бұл жағдайда мүмкін емес. Мен алдымен жалпы классикалық тәсіл, яғни негізгі тәсілді, айнымалыны алмастыру тәсілін қолданып шығарып көрсетемін. Содан кейін қосу тәсілі арқылы қалай оңай шешуге болатындығын көрсетемін. Бізге Саматтың салмағын анықтау керек, сондықтан біз M мен K-ны S арқылы өрнектейміз. Дәлірек айтқанда, жүйенің бірінші теңдеуінен M тең 150 минус S деген теңдік аламыз. Сол сияқты жүйенің екінші теңдеуінен K тең болады 165 минус S деген теңдік аламыз. Енді осы M-нен K-ның мәндерін, яғни оң жақтарындағы өрнектерді жүйенің үшінші теңдеуіндегі M менен K-ның орындарына қоямыз. Сонда 150 минус S плюс 165 минус S тең болады 155 деген S-ке қатысты сызықтық теңдеу аламыз. Жақшаларды ашып, ұқсас мүшелерін біріктіріп, қарапайым сызықтық теңдеуді шешетін боламыз. Аталған түрлендірулерден кейін минус 2S тең минус 160 деген қарапайым теңдеу аламыз. Бұдан S-ті табу қиын емес. Соңғы теңдеуден көбейтінінің мәнін белгілі көбейткішке бөліп, біз S айнымасының мәнін таптық. Сонымен S 80-ге тең екен. Сонымен есептің жауабы 80 килограмм. Саматтың салмағы 80 килограмм екен. Жоғарыда айтып өткенімдей, енді екінші тәсілді қолданайын. Қосу тәсілін қолданып, осы есепті шешіп көрейін. Сол берілген теңдеу, мен жүйенің үш теңдеуін мүшелеп қосамын. Яғни сол жақтарына сол жақтарын, оң жақтарына оң жақтарын қосамын. Сонда қараңыздар, теңдеулердің сол жақтарында M 2 рет, S 2 рет, K 2 рет. Сондықтан орта көбейтуші екінші қарап жіберсем, жақшаның ішінде S плюс M плюс K болады. Оң жағында 150, 165 және 155 сандардың қосындысы 470 болады.
соңғы теңдеуде мен екі жағында екіге қысқарта аламын. Сонда S плюс M плюс K тең 235 деген теңдеу аламыз. Енді бізге қажетті саматтың салмағы S болғандықтан біз жүйенің мына үшінші теңдеуіндегі M плюс K-ның мәнін, яғни жүрігесті, мына соңғы теңдеудегі M плюс K-ның орнына қоямыз. Сонда S плюс 25 тең 235 түріндегі теңдеуді аламыз. Бұл теңдеуден белгісіз қосылғышты табамыз. Қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. Сонда S тең болады 80 деген жауап шығады. Яғни бірінші тәсілдегі жауапты тағы алдық. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта адамдардың салмақтарына қатысты бір есепті толығымен талдадық. Екі тәсілмен шештік. Бірінші тәсіл классикалық тәсіл, яғни сызықтық теңдеу жүйесін шешудің негізгі тәсілі болатын айнымалыны алмасу тәсілін қолдандық. Және екінші қосу тәсілін қолдана отырып біз есептің жауабын алдық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер осы есепке қатысты ұсыныс, пікір, ескерту сұрақтарыңыз болса, бейнероликтің астында комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа, ескертуге, ұсыныс, пікірге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.